Сәлем достар, видеомды көрмес бұрын каналыма тіркеліп, лайк басып, өз пікірлеріңізбен бөлісе кетіңіздер және видеомды соңына дейін қараңыздар. Бүгін пияздың пайдасы мен зиянсыз жағын айтатын боламыз. Барлық адамдар дұрыс тамақтануға тырысады, сондықтан біздің мәзірімізде әртүрлі жемістер мен көкөністер кездеседі. Бірақ бұл өнімдер пайда ғана емес, зиян да әкелуі мүмкін. Пияз шырыны бұл тұмаудан қорғайтын табиғи антибиотик. Олар стрептококктарды, дизентерияны, дифтерияны және туберкулез, бруцеллез сияқты көптеген микробтарды жояды. Суық тиген кезде немесе витаминоз кезінде туралған пияз кесектерін күніне бірнеше рет иіскесеңіз, иммунитетіңіз көтеріледі. Тромбоциттер көбейсе, инфаркт пен инсультта пайда болу қаупі жоғарылайды. Пияздың құрамындағы күкірт қандағы тромбоцитті ертіп, артериядан жиналуын жол бермейді. Бұл көкөніс зат алмасу процесін қалыпқа келтіріп, қанды тазартады, ас қорытуды ынталандырып және денедегі артық сұйықтықтарды шығарады. Жасыл пияз жапырақтары каротинге бай, оны беттегі дақтарды кетіру үшін қолданылады. Оның теріге пайдалы екені дәлелденген. Оның шырыны құлақ ауруына қарсы анестезия ретінде қолданылады. Мақтаның пияздың шырынына батырып, құлақтың ішіне салып қоюыңызға болады. Құрамында С дәрумені болғандықтан теріге және шаштың сұлулығына жақсы әсер тигізеді. Бұл өнім қайызғақты кетіреді және шашты күшейтеді. Сонымен қатар пияздың пайдалы қасиеттеріне тағы мыналарды жатқызуға болады. Ағзадағы қант мөлшерін төмендетеді, жүйке жүйесін жайландырады, радиацияны зиянды әсерін төмендетеді және ас қорыту бездерінің секретарлық қызметін жақсартады. Ал зиянды жағына тоқталатын болса, қышқыл болғандықтан асқазанның шырышты қабығын тітіркендіріп, сол себепті гастрит пен ойық жарасы бар адамдарға жиі жеуге болмайды. Шамадан тыс қолданғанда астманың басталуын немесе қан қысымының жоғарылауы мүмкін. Өт, бауыр және бүйрек аурулары кезінде аз мөлшерде пайдаланған дұрыс. Сонымен қатар пиязда бактерияға және вирусқа қарсы қасиеттері бар, ал оның құрамындағы күкірт детоксикацияға көмектеседі. Сондай-ақ пияз құрамында С дәрумені мен басқа да пайдалы минералдар бар. Пияз ағзадағы артық сұйықтықты кетіруге көмектеседі. Пияз құрамындағы антиоксидант, кверцент қатерлі ісік пен аллергияға пайдалы дейді нутрициологтар. Қарапайым халықта пиязды барлық аурудың емі деп аталады, ал шикі түрінде суық және ыстық тағамдарды тіпті десерттерде де қолданылады. Пиязда В тобының витаминдері, С дәрумендері бар, Е, К, фолий қышқылы витаминдерге бай. Көптеген адамдар пияздың қандай пайдалы қасиеттері бар екеніне күмәнданбайды. Егер ол үнемі қолданылса, ол тоқ ішек ісігі, простата обыры, асқазан қатерлі ісігі сияқты аурулармен күресуде, ұйқының жақсаруының алдын алуға әсер етеді, шашқа күш пен әсемдік береді. Біз оны кесуді бастаған кезде бөліністі пияз фитонцидтері, дизентерия және туберкулез таяқшасы деструктивті әсер етеді. Американды ғалымдардың зерттеулері көрсеткендей, пиязды үнемі қолдану буын қабыну азайтады. Пияздың құрамындағы калий, магний және В дәрумендері, микроэлементтер жүрек ауруын күресуге көмектеседі. Ал пиязды үнемі қолдану инфаркт пен қан ұйғыштығын алдын алады екен. Пияздың сорттарына тоқталатын болсақ, пияз 2 жылдық өсімдік, түсіне қарай ол бөліну мүмкін сары, қызыл, ақ болып. Қызыл пияз күлгін деп те аталады, ал басқа атауы қырым. Оның құрамындағы бактерияға қарсы антиоксидант және қабыну қарсы қасиеттері бар. Бұл токсиндермен күресуге көмектесетін және холестеринді төмендету үшін қолданылады. Қызыл пияз салаттарға қолайлы және термиялық өңдеуге бармайды, өйткені термиялық өңдеу кезінде олар қараңғы және тәбетті болмайды. Сары пиязға тоқталатын болсақ, пияздың ең танымал түрлерінің бірі оның қуыру кезіндегі карамелиздену қасиеті. Сорпа, гарнир және ет тағамдарын пайдалануға қолайлы. Қуыруға және шикі қолдануға өте ыңғайлы. Оның айқын иісі бар, ал ақ пияз дәмі бойынша нәзік және шырынды, себебі оның құрамындағы ылғал көп, ал көбінесе күрделі мексикалық тағамдарда қолданылады.
Ақ пияз аузыңыздың иісін кетпейді. Ақ пияздан француздар өздерінің пияз сорпасын дайындайды. Пияздың балаларға пайдасы мен зиянына тоқталатын болсақ, пияз баланың денесіне пайдалы. Ол қан тамырларын нығайтады, ас қорытуды жақсартады, сүйек өсуін жақсартады, ішкі микрофлораларын жақсартады, тәбетті көтереді. Балаларға арналған қосымша тағамдарда пияз мәзірі 8 айдан бастап және тек қайнатылған түрінде енгізіледі. Оны көкөніс пюресіне қосыңыз. Шикі түрінде балаларға асқазанның шырышты қабатын тітіркендіру үшін 3 жастан ерте бере бастайды. Жасыл пияздың термиялық өндіруден өткен сорпаға қосып, өмірінің бірінші жылынан кейін нәрестенің диетасына қосуға болады. Ұсынылатын доза 5-10 грамм. 2 жастан бастап оның мөлшері 15 граммға дейін артады. Ал пиязды жүкті әйелдерге пайдасы мен зияны. Пияз болашақ аналар үшін өте пайдалы. Магний жүкті әйелдердің жиі әсер ететін іш қатуымен күресуге көмектеседі. Пияз құрамындағы фолий қышқылы мен В6 дәрумені бар. Олар жүктілік кезінде өте маңызды. Пияздың құрамындағы фитонесидтер суық кезінде вирустар мен инфекциялардың күресуге көмектеседі. Пияздың еріктерге пайдасы мен зияны. Пияз ерлердің репродуктивті функциясының қалпына келтіруге көмектеседі. Егер сперматозоидтары аз шығарылса немесе потенциал проблемасы болса, бұл бедеулікке көмектеседі. Әрине, пияз бедеулікті емдемейді, бірақ олар қосымша ем ретінде көмектеседі. Егер ер адам күн сайын түнде кішкене пияз жесе, ол ауыр зәр шығаруды құтылады. Ал простата безі сіздің 2 аптадан кейін мазаламайды. Ішектің шап және төменгі арқа айналасын сүрту зәр шығару проблемасын көмектеседі. 1 ай ішінде зәр шығару проблемасына жойылады. Пияздың әйел денсаулығына пайдасы мен зияны. Пияздың әйел денсаулығына қандай пайдасы мен зияны бар? Пияз сұлулық пен жасандық сақтауға көмектеседі. Әйелдердің диетасына пиязды енгізу міндетті болып табылады. Репродуктивті жүйеге оң әсер етеді. Салмақты қалпына келтіруді, май алмасуын жақсартады. Жүйке жүйесін жақсартады, әжімдерден арылуға көмектеседі. Пияздың емдік қасиеті. Күн сайын пияз жеу иммунды жүйені нығайтуға көмектеседі. Иммунитетті сақтау үшін, сондай-ақ тұмау кезінде емделу үшін бал қосылған пиязға арналған тамаша рецепттер бар. Ол үшін 2 орташа пиязды тазалап, ұсақтап тураңыз, 5 асық қасық бал алыңызды және контейнерге пиязбен араластырып 24 сағатқа тоңазытқышқа қойып қойыңыз. Соның 1 күнде пайдалана аласыз. Ал балда пиязда антиоксидант болып табылады және қабынуға қарсы қасиеттерге ие. С витаминді көп мөлшерде суық тиюде вирустармен күресуге және иммунитетті жүйені нығайтуға көмектеседі. Ал достар, пияз жайында ақпарат ұнаған болса, пиязды көп жейтін достарыңызға жібере отырыңыздар, өз пікірлеріңізбен бөлісіңіздер.